Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы, алдымен аңдатпа. Елбасы мақаласында атаған атқа міну мәдениеті бізде қай деңгейде? Шығыстағы пара теннисшілер шәкіртақыдан қағылып жүр. Неге? Күтіңдер деді. Қанша күтуге болады? Жаһандық экономика алдағы 2 жылда тоқырауға ұшырауы мүмкін. Бұл кімнің болжамы, дәйектері қандай? Бүгін Ақордада мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев, парламент мәжілісінің депутаты, Ақжол демократиялық партиясы фракциясының жетекшісі Азат Перуашевті қабылдады. Кездесуде елбасы саяси ұйым атқарып жатқан жұмыстарды саралап, ұсыныстарын тыңдады. Кейін партияның мемлекеттік саясатты жүзеге асыруда маңызды рөл атқаратындығын атап өтті. Азат Перуашев өз кезегінде президент жолдауы аясында отандық бизнесті дамыту тетіктерін сөз етті. Ақжол партиясының басқарып келе жатсын көптен бері парламентарий депутаттың ішіндегі ардагері болып келе жатсын тәжірибелі партияның істеп жатқан жұмысының барлығы белгілі. Ақжол партиясы парламентте жүргізген жұмыс туралы есеп бердім. Оның ішіндегі әрине ең алдымен кәсіпкерлікті қолдау жөнінде бизнестің жол картасы бағдарламасын іске асыру жөнінде өзіміздің ұсыныстарымызды айттым. Жалпы кәсіпкерлікті қолдау бойынша қандай көзқарасымыз бар екен деп бөлістім. Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасының негізгі нәтижелері және Еуразия экономикалық одағымен бір белдеу, бір жол бастамасын тоғыстырудың артықшылықтары. Бүгін елбасы бүкіл ресейлік мемлекеттік телевизиялық және радио хабарларын тарату компаниясының телеарналарына сұхбат беріп, осы мәселелер төңірегінде пікір білдірді. Нұрсұлтан Назарбаев күн тәртібіндегі негізгі халықаралық және өңірлік мәселелерге тоқталып, Қазақстан мен Ресей арасындағы ынтымақтастықтың басым бағыттарын әңгімеледі. Сонымен қатар, бірқатар жеке сұрақтарға жауап беріп, жаһандық саясаттың одан әрі даму бағыттарына қатысты өз ойын ортаға салды. Сұхбат алдағы желтоқсан айының басында Россия 1 және Россия 24 телеарналарында көрсетілетін болады. История такая, значит, когда Беловежские пущи решили распустить союз, сказали нам присоединиться, мы не присоединились, а всех пригласили в Алмату. И в Алмате мы создали СНГ, так называемое. СНГ тогда предполагалось, что мы сохраним человеческие связи, у нас будет общеоборонное пространство, транспортные сети, энергетические сети. Ничего этого не получилось. Каждый пошел в свою сторону. СНГ стало местом сбора президентов, это тоже хорошо. Решали вопросы, разговаривали, не теряли связи, но не решила тех задач. А мне хотелось сделать так что-нибудь, как в Европейском Союзе. Они могут, а почему мы не можем? У нас языка другого не надо, мы друг друга понимаем, есть. У нас культурное сообщество есть, у нас исторические общие корни есть. И у нас предприятия построены, дополняющие друг друга. Давайте не будем терять это мощное преимущество. Давайте будем... Ничего не получилось. Тогда, в 1994 году, я посетил МГУ и там произнес проект Евразийского экономического союза. Покойный Борис Николаевич Ельцин, я зашел, я сказал, я хочу предложить. Поддержите меня. Говорит, давай, поддержим. Если вы скажете, скажут, опять собирает Россия там под себя. Скажи, поддержу. Я сказал... Но не поддержал он почему-то. Там вокруг были люди, мы обойдемся без них, значит, это балласт. Чем быстрее сбросим, тем быстрее наш поезд пойдет вперед. Было, я знаю даже по фамилии, кто это были. Они до сих пор там ходят. Мемлекет басшысының «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласы өзге елдердің де қызығушылығын тудырды. Измирде өткен түркітілдес мемлекеттердің парламенттік ассамблеясының отырысында президенттің ой түрткісі кеңінен талқыланды. Алқалы жиынға біздің елден мәжіліс төрағасы бастаған парламенттік делегация қатысқан еді. Бүгін төменгі палатаның жалпы отырысын ашқан Нұрлан Нығматулин елбасының ауқымды мақаласы халықаралық парламентшілердің назарына аударғандығын жеткізді. Түрпа шараларына қатысқан бауырлас елдердің депутаттары, ғалымдар, сарапшылар өз сөздерінде ең алдымен біздің елбасымыздың мақаласына назар аударды. Онда айтылған ұсыныстар бабаларымыздан келе жатқан ұлттық мұраларымызды терең тануға және түркі бірлігін
бұрғындан да күшейтуге жана серпін, жана жігер беретін ерекше атап өтті. Сондықтан ұлы даланың жеті қыры тек Қазақстанда ғана емес, бауырлас түркі елдерінде ұрпақтарға жалғасатын тарихи құжат болып қалатын сөзсіз. Мемлекет басшысының мақаласы бүтін бір ұлттың рухани санасына серпін береді. Мәжіліс депутаттарының ортақ ойы осыған саяды. Олар тарихи деректерді жаңғырту жастардың бабалар мұрасын сақтап, ұрпақ сабақтастығын қалыптастыруына жол ашады деген пайымды. Музейдің құрылымында әрине музейді қалыптастыру тыңдағы ірі бизнестің ролі ерекше болу керек. Өйткені бір ел бол, бір халық бол, ол мәселелерді жүзеге асыруға біз кірісуіміз керек. Екіншіден білім саласын айтып кетіп отырмын. Білім саласында баланы кішкентай жасынан бастап өзінің қай ұлттың, қай елдің, қандай тарихтың өкілі ретінде баланың дүниетанымын қалыптастырған жөн болады. Түрік бауырларымыз және мынау соның түркпаның мүшелері, Әзербайжан, Қырғыз мемлекетінің көптеген парламентарийлары келіп, ғалымдары келіп, сол мақала төңірегінде бізбен пікірлес болды. Енді бұл мақаланың көп маңызды жақтары келген кезде, әсіресе мынау біздің Түркістан қаласына, Түркістанның мәртебесіне байланысты айтылған сөздері үлкен қызығушылық тудырып жатыр. Біз өз көзімізбен сол шетел деген қандастарымыздың, шетелдегі біздің мына түркі тілді мемлекеттердің де бұл мақалаға деген үлкен ықылас сезімдерін сезініп, соны келіп отырмыз. Әрине бұл тақырып өте бір жақсы, керемет, ол мың ойланып, мың толғанып айтылған сөз. Бұның бәрі бос сөз емес. Бұл тарихи сүйене отырып, ата бабаларымыз басып өткен жолына, мына елдің, мына мысалы қазіргі таңда Түркістанның, Түркістан облысы болып бүгінгі таңда аталуының өзі де соның түркі әлемдегі түркі тілдес халықтардың барлығын бірлесіп осы біздің бабаларымыздың жолынан бастаған жолы екендігі көрініп отыр. Сондықтан да біз әрқашанда елбасының қазіргі мақаласындағы өзінің ой пікірлерін біз қолдаймыз. Әрине бұл мәселе бойынша әлі көптеген жұмыстар жақсы жүреді. Елімізде Қасым ханға арналған кино түсірілуі мүмкін. Сценарийді Түркия тарихынан сыр шертетін Ертұғырыл сериалының режиссері мен отандық мамандар бірлесіп әзірленген. Енді ол арнайы комиссияның мақұлдауынан өтуі тиіс, содан кейін түсірілім жұмыстары басталады. Бұл туралы бүгін мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы мәлімдеді. Елбасының мақаласында айқындалған міндеттердің бірсыпырасы осы министрлікке жүктелгені белгілі, сондықтан бүгін сала мамандары, қоғам қайраткерлері және зиялы қауым өкілдері бас қосып, сол міндеттерді жүйелі орындаудың жолдарын талқылады. Біз бір аптан ішінде нақты ұсыныстар беруіміз керек осы тарихи еңбектің аясында. Өздеріңіз білесіздер, қазір халықтың көңілінен шығып керемет ұсыныстар түсіп жатыр. Әрине оның бәрін іске асыру үшін біз алдыға бір мемлекеттік жоспар жасаймыз. Сол жоспардың бәрі жан жақты дамуына жағдайды жасауымыз керек. Қазіргі уақытта режиссерларымыз үлкен ауқымды жұмыс жасап жатыр. Ақан Сатаев қазір Томиристі бітірейін деп жатыр. Сонымен бірге Рүстем Абдрашев Алмас Қылыштың жалғасын түсіріп жатыр. Басқа да біздің режиссерлар ауқымды жұмыс жасап жатыр. Біз халықаралық деңгейге шығу үшін әрине біз халықаралық деңгейдегі мықты сценарист режиссерлерді шақыруымыз керек. Ресей мұрағаттарында қазақ тарихына қатысты бет ашылмаған құнды деректер әлі де табылады. Әсіресе Астрахань, Орынбордағы мұрағаттарды тағы бір ақтарып шығу қажет. Елбасының ұлы даланың жеті қыры мақаласын оқыған ақтөбелік зерттеушілер осылай дейді. Олар архив 2025 бағдарламасы жасалса, үлес қосуға дайын екендерін жеткізді. Тақауда жаңа ғимаратқа көшкен облыстық тарихи өлкетану музейі де қор жинау және зерттеу жұмыстарын жандандырмақ. Батыс өңірде баламасы жоқ музейде қазір 100 мыңнан астам жәдігер сақтаулы тұр. Ендігі мақсат деректерді сандық форматқа көшіру. Біз осы мәселелер жүзеге асқан сайын не үшін қуанамыз? Келе жатқан ұрпақ өзінің тарихынан, рухани байлығынан, мәдени байлығынан хабардар болады. Демек, біз болашақ үшін алаңдамаймыз. Егер бұл осы мәселемен біз дұрыс айналыспаған болсақ, келер халықтың дүбара болып кетуі мүмкін жастардың. Бұл негізі болашаққа айтылған аманат сияқты нәрсе. Біз әйтеуір сөз көмегімізді беріп, осының қақ ортасында жүреміз деп ойлаймын өзіміздің идеяларымызбен.
Сандық форматқа көшірілген деректер көпшіліктің қолына тиеді. Яғни бұрын зерттеушілеріміз ғана архивпен жұмыс істеп, өзінің қорына сол архив материалдарын жинайтын болса, енді қазіргі таңда сол жинаумен қатар сандық форматқа көшірілген архивтерді кең көлемде ғылыми айналымға енгізіліп, кез келген қызығушы, зерттеуші сол архивтік материалды алдағы уақытта пайдалануға мүмкіншілік ашылады деген сөз. Елбасы мақаласында айтылған ауқымды жұмыстар тарихымызда түгендеп, оны жалпақ әлемге жариялауға мол мүмкіндік береді. Қарағанды тарихшылары осындай пайымды. Әсіресе архив 2025 жобасы сыр бүгіп жатқан қаншама құнды құжаттарды зерттеуге жол ашпақ. Әрі бұл ғалымдарымызға ұлы даланың өркениетін, оның даму кезеңін тереңнен талдауға таптырмас мүмкіндік. Біздің арғы ата-бабаларымыз нені білген? Біріншіден үй салуды білген, екіншіден өзінің саяси мемлекеттік құрылысы болған, үшіншіден көрші мемлекеттермен геополитикалық саясат жүргізе білген. Осының барлығының жиынтығын президент әлемге таныту үшін осы мақаланы жазды деп ойлаймын. Рухани жаңғыру бағдарламасының жалғасын бір түйінге келтіретін, мәдени мұраны бағдарламасының бір түйінге келтіретін бұл мақала концептуалды мақала деп есептейміз. Келесі жылдан бастап үйде отырбақ тарихи құжаттармен танысуға мүмкіндік туады. Еліміздегі архив қызметі бірыңғай орталықтандырылған жүйеге көшіп жатыр. Архив қорының ұлттық тұжырымдамасы еліміздегі 219 архивті электрондық деректану қорына біріктіреді. Онда 25 миллионнан астам құжат сақтаулы, оның 40 мыңы цифрлық нұсқаға көшілген. Ұлттық архивтің құжаттармен алмасу жөнінде АҚШ, Қытай, Франция, Түркия сияқты 12 елмен келісімі бар. Тек 2005-2007 жылдар аралығында мәдени мұра бағдарламасы аясында алыс жақын шет елдерден 2000-ға жуық құжат әкелінген. Өзге елдердің мұрағатында қазақ тарихына қатысты зерттелмеген құнды деректер әлі де көп. Сондықтан архив 2025 бағдарламасы материалдарды жинақтау, аудару жұмыстарына соны өріс береді дегенге сенім мол. Ұлы Жібек жолы бойындағы орта ғасырлық қалалардың сауда, өнер мен ғылымның ордасына айналғаны тарихтан белгілі. Түркі халықтарының байырғы мәдениетінде айрықша орын алатын ғұлама, ақын, Қожа Ахмет Яссауи қалдырған мұралар өз құндылығын әлі күнге жойған жоқ. Яссауи дүние салғаннан кейін арнап соғылған кішкене мазар қазіргі кесене тарихи сәулет өнерінің ғажайып үлгісіне айналған. Қазір осы қасиетті орынға туристер тарту жұмысы қарқынды. Түркістан еліміздегі ең жас облыс орталығы. Дегенмен іргесі 1500 жыл бұрын қаланған көне шаһардың тарихы тым тереңде. Түркістанды ең алдымен ер түріктің бесігі, екі дүние есігі десек, мұнда әлемнің әр түкпірінен келетіндер қатары сиреген емес. Олар әркез тарихи орындарға тәу етіп, сәулет ескерткіштеріне қызыға қарайды. Тек биылдың өзінде Түркістандағы таңғажайып нысандарды миллионнан астам турист тамашалап үлгерген. Әсіресе мұсылмандық діңгегі саналған Қожа Ахмет Яссауи кесенесі өз алдына бір төбе. Зерттеушілер пайымынша ұлы далаға ислам құндылықтарын таратқан ғұламаның еңбектері әлі күнге маңызын жоя қойған жоқ. Қожа Ахмет Яссауи өзі хикмет дегеніміздің өз білесі Құрандағы негізгі термин, бұл даналық деген мәселе. Бұл адамға ар мәселесін негіздейді, адамды арлы болуға үндейтін негізгі ілім. Әрине, ар мәселесі ол кешеде, бүгінде, болашақта да ешқашан өзектілігін жоймайды. Сондықтан да Яссауидің хикметтері бүгінгі біздің егемен еліміздің, тәуелсіз еліміздің жастары үшінде бұл өзекті мәселе. Қазақ хандығының астанасы болған Түркістан көшпелілердің саяси, әлеуметтік және рухани өмірінде маңызды рөл атқарды. Қаланың Ұлы Жібек жолының бойында орналасуы сауда-саттықтың өрістеуіне жол ашты. Бұл бағытта біздің Қазақстан территориясынан 4 бағытта жүріп өтті. Бұл бағытта біз батыс пен шығысты дәнекерлеуші рөлді ғана айтқарған жоқпыз. Сонымен қатар біздің өзіміздің де шаруашылығымыздың дамуында бұл Жібек жолының атқаратын рөлі ерекше болды. Себебі осы жерден де ол батыстан келгендерді, шығыстан келгендерді бізден алатын тауарлары өте көп болды. Және біздің де ұсынысымыз өте көп болды. Бұл тарих дәлелдейді де. Тарихтың ауыз әдебиеті болсын, археология деректері болсын, және жазба деректері де болсын, бұл туралы көп деген мәліметтер бар. Сондықтан Жібек жолының дамуында қазақ халқының ұлы даланың тарихының берері көп болды, бергені көп болды деп айтуға болады. Киелі Түркістанның төңірегінде қойнауына сыр жасырған әлі талай тарихи орындар баршылық. Оларды зерттеп зерделеу кезек күттірмес міндеттер қатарында, дейді сарапшылар. Талғат Серікқалиұлы, Рауль Ғабитов, Ерболат Әбішев, Түркістан облысы, Хабар 24.
Дәл қазір бізбен ұлттық архив директоры Жангелді Мақашев тікелей байланысқа шықты. Жангелді Мегнебайұлы, армысыз. Бірден сауалға көшейік. Жаңа жоғарда келер жылдан баста барлық архивті құжаттар орталықтандырылған электрондық деректену қорына қосылады дедік. Бұл жауапты жұмысқа жалпы қаншалықты дайынбыз? Кеш жарық. Жақында ғана өздеріңізге белгілі Астана қаласында республикалық үлкен конференция болды. Архив саласының мамандар қатысып, біздің еліміздегі 17 өңірден барлық архивистер қатысты. Сол конференцияда Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрі әзірлеген мынау орталықтырған деректер базасын қалай ұйымдастырады, соның бізге проектісін көрсетті. Әрине, біздің қазір елімізде көптеген архив бар, 219 архив бар. Ол архивтерде барлық дербес құжаттар құрылып, бәрі өздерінше мына цифрландырып жатыр. Дегенмен де оған орталықтырған қазір база керек, мына цифрландырған. Сол себептен ендігі жылдан бастап, 2019 жылдан бастап біздің министрлікпен осындай үлкен шара, мына орталықтырған цифрландыру базасы құрылады. Техникалық тұрғыда бұған дайынбыз дейсіз ғой? Әрине, оған қазір керекті барлық материалдық жағынан барлық техниканы қамтамасыз етіледі. Түсінікті. Кешегі мақаласында елбасы осы уақытта жұмыстар жалғасын табу үшін жалпы архив 2025 деп аталатын 7 жылдық бағдарлама әзірлеуді тапсырды. Қандай жоспарларыңыз бар? Әрине, кешегі елбасымыздың мақаласы біздің архив саласына қызметкерлерге үлкен әсерін тигізді. Біріншіден, біз көкейімде жүрген мәселелер қазір осы жүзеге асыралатын болады. Біздің мысалы, архив саласында қазір көптеген халықаралық ынтымақтастықтар мынау шетелдермен жұмыс жасап жатырмыз. 12 меморандум бар. Сол себептен алыс жақын шетелдіктермен біз тығыз бір жұмыс жасап жатырмыз. Сол себептен мына қазір топтар құрылады арнайы. Оған тек қана архивистер емес, оған мына тарихшылар, ғалымдар, мәдениеттанушылар кіреді. Біз әлі де осы шетелдегі біздің қазақ тарихына байланысты көптеген бізге қазақ тарихына байланысты біздің архив материалдарын біз әкелуіміз керек. Ол жұмыс негізі басталған 2007 жылы мынау алыс жақын біздің архив көршілес елдерден әкелген 5000-дай құжаттар. Ол әрине қазір көп емес. Біз ары қарай оны жалғастыруымыз керек. Және оны тек қана әкеп қоймай, оны біз цифрландыруымыз керек. Өйткені бұл деректер біздің көпшілікке, әсіресе жастарға мынау цифрлы форматта керек. Түсінікті. Ал енді шетелден табылған жаңағы тарихи деректерді оны аудару мәселесі бар ғой. Әрине, қазір біз осы елбасымыздың мақаласы аясында мына көптеген қазір мына біздің министрліктен тапсырма болып жатыр. Сол себептен мына топтар құрылып, және де мына жоғары оқу орындарымен біз бірлесіп ғалымдармен сол алып келген біздің көптеген материалдарды біз аударуымыз керек. Өйткені ол қытай тілінде болады, түрік тілінде болады, басқа да тілінде болады. Соны біз қазақ тіліне, тек қана қазақ тіліне емес, біз ойлаймыз, және де біз ағылшын тіліне де оны көрсетуіміз керек. Өйткені тек қана қазақстандықтар емес, бүкіл әлем көру керек біздің осы тарихты. Түсінікті. Мен осы өзіңіз және шет жағасын айтып өттіңіз ғой, осы біздің тарихи деректерді сырт елдерге насихаттау мәселесіне қатысты сұрақ қойғым келіп отыр еді. Бұл бағытта қандай шаралар жүзеге асып жатыр? Қазір біздің ұлттық архивте 60 мыңнан аса құжаттар бар. Оның ішінде де мысалы біздің әсіресе мына егемен ел алғалы бері біздің тәуелсіз Қазақстанның құжаттары бар. Қазақстан мына тәуелсіздік қалай алды? Оның ішінде біздің мақтанышымыз Астана қаласы қалай құрылды? Соның бәріне біз арнайы біз жыл сайын жоспарлап көрме өткіземіз. Ол көрмені біз тек қана Астана қаласында емес, ол көрмені біз өңірлерге шығып көрсетеміз. Оны біздің жастар көру керек, әсіресе өткені қазір таңда біздің қуанышқа орай жастарымыз, көптеген жастарымыз мына қазақ тарихына, Қазақстан тарихына мән беріп жатыр.
түсінікті. Соңғы сұрағымыз, кейінгі уақытта енді өзіңіз айтып өттіңіз, қазақ тарихына байланысты көптеген тың мәліметтер табылып жатарды. Оны біз естіп көріп жүрміз. Қазір нақты қай елдермен иықтесіп жұмыс істеп жатырсыздар? Қандай елдермен арада келісім бар деген секілді сауал. Қазіргі таңда біз көршілес елдермен Ресей, Өзбекстан, Армения және де мынау Қытай елімен, Түркия елімен 2018 жылы мамыр айында Түркия елінен келіп бізге мынау Түркия елінің орталық архивінен басшылар келіп біздің Сулеймани Осман архивінің бізге көрінісін көрсетті. Және де ұлттық архивке бірнеше 16-15 ғасырдағы біздің хандармен сол түрік мемлекетінің басшыларымен қарым-қатынасы туралы бізге құжаттар берді. Ол цифрлы форматта құжаттар берді. Және де біз біздің делегация мына 42 айында ресми шақырумен Стамбул қаласында болдық. Ол жерде де біз түрік мемлекетінің архивімен танысып, және де біз келісім шарт тұрдық. Ол жерде мына түрік елінде біздің қазақстандық архивистерді оқытып, бізге көмектеседі. Сол себептен қарым-қатынас бәр елдермен нығайып атыр. Ол жұмыстарға жалғастырамыз. Түсінді жауыңызға рахмет. Тікелей эфирде біздің сауалдарымызға жауап берген ұлттық архив директоры Жангелді Мақашев. Біз жалғастырайық. Атқа міну мәдениетімен жылқы шаруашылығы жер жүзіне өзгемес ұлы даладан тарады. Жекедара киім үлгісінде алты құрлыққа танытқан өз бабаларымыз. Айталық, тұлпар мініп ту алғанда ыңғайлы болу үшін батырларымыз киімді алғаш рет үстіңгі және астыңғы деп екіге бөлді. Осылайша кәдімгі шалбардың алғашқы нұсқасы пайда болды. Атқа қонған кешегі өр бабалар рухы ұрпақтың бойына даруы керек. Осынау орамды ойын күні кеше елбасы өз мақаласын арқау етті. Қазір жалпы атқа міну мәдениеті қай деңгейде? Ұлттық спортымыздың көкжиегі қаншалықты кеңейіп келеді? Қорған төреғажа осы сауалдарға жауап іздеді. Арғымақ, қазанат, пырақ, дүлдүл, сәйгүлік. Атай берсең атау көп. Бұл қазақтың қамбар ата түлігіне деген айрықша құрметі. Білесіз, жылқыны қазақ ешқашан мал демеген, жануар деп әспеттейді. Жөн, өйткені қазақ қазақ болғалы, қазақ атқа қонғалы жылқымен бірге жасап келеді. Жа, жалпы қазір біздің елде шамамен 2,5 миллион жылқы бар. Жекелеген шаруашылықтар көп. Шулаған қаладан ұзап, сол көп шаруашылықтың біріне бардық бүгін. Ат қораға кіріп, суреттей сәйгүліктерді көрдік. Көз тойды. Осалы жоқ. Бәрі де бәйгенің алдында жүрген желқұйрықтар. Шей! Шей! Жарықтық. Қорадан шықты да тулай жөнелді. Мүмкін тұлпармен бірге біздің де қанымыз ойнады. Сәйгүлікке ер салып, кең далаға беттедік. Қасымда ат белгілер мен аударыспақ федерациясының президенті Данияр Қобландин бар. Ат үстінде сұхбаттастық. Бірінші сұрағым бүгінде ұлттық спортымыздың жайы қандай? Жастар қызыға ма? Қазіргі кезде жас балуандардың осы ұлттық спортқа деген ішінде аударыспаққа дейтін сүйіспеншілігі өте молынан ең қуантатын жағдай қорған мына осы ұлттық спортымызда аударыспақта болсын көкпарында да болсын басқа ұлттың өкілдері келіп жатқанына өте қуаныштымыз. Күні кеше елбасының ұлы даланың жеті қыры атты мақаласы шықты. Өз жазбасында мемлекет басшысы атқа міну мәдениетіне кеңінен тоқталды. Жалпы бұл мәдениет бізде бар ма? Елбасымыздың кешегі мақаласында өте атқа міну мәдениеті деп атап өткен ең жақсы рухани жаңғыру деп атырық, ұлттық код деп атырық. Соның жалғасы болып есептелетін осы кешегі бағдарламамыз. Мен ойлаймын, мына облыстарда ұлттық спорт мектептерін көбірек ашыңқырап, және де мектеп оқушыларының ішінде пән есебінде кіргізуге болады. Мақаладан соң жылқы жандылар осындай ұсыныс айтып жатыр. Бәлкім рухани жаңғырудың жарқын ісі осы болар. Бізде рухани күш іздеп жүрміз. Рухани күш бұл біздің жылқының қанында жатыр. Рас. Рухани күш сол. Бабаларымыз ат үстінде ат ойлап байтақ даланы жаудан қорғады. Атты әскер біздің дәуірімізге дейінгі бірінші мыңжылдықпен біздің дәуіріміздің бірінші ғасыр арасында көшпенділердің үстемдігін айналды. Ту ұстаған салт атты жауынгердің бейнесі батырлар заманының ең танымал эмблемасы болды. Ат үстіндегі көшпенділер тақымына басқан сәйгүлігіне еркін мініп жүру үшін биік
ер тұрман мен зөңгін ойлап тапты. Бұл жаңалық салтатты адамның тұлпар үстінде қаққан қазықтай мұғым отыруына және шауып бара жатып, қолындағы қаруын еш қиындықсыз әрі тиімді қолдануына мүмкіндік берді. Елбасы да айтты емес пе? Жылқарғылы біздің бабаларымыз өз дәуірінде адам айтқысыз үстемдікке ие болды. Сондықтан өміріміздің ажырамас бөлігі болған қамбар ата түлігінің құнын төмендетіп алмасақ екен. Бұрынғы Совет одағындағы мыңдаған табынды жылқылар қаз жойылды. Жеке-жеке қолдардағы жүрген жылқылар саудаға түсіп, еттік өнімге ғана айналады. Оның қасиеті жойылып бара жатыр. Бұл тек қана мынандай рухани жаңғыру аясында ғана қалмау керек, бұл материалдық жағынан күшті қолда тауы керек. Ол бизнесмендер мен және мемлекеттік қызметте жүрген адамдардың мынау ұлтқа деген жанашырлығынан көрінуге тиісті. Түбіміз түркі, түлігіміз жылқы деген халықпыз. Себебі жылқы қазақтың жаны, қазақтың қаны, қанатына баланған пырағы. Бізде байлықтың өзі жылқының санымен есептелген. Салтанат пен сұлулықтың өлшемі де жылқы болған. Тіпті автокөлік қозғалтқышының қуаты әлі күнге дейін аттың күшімен өлшенеді. Президентші айтсақ, бұл үрдіс салтаттылар үстемдік құрған ұлы дәуірге деген құрметтің белгісі. Шап жануар. Қорған Төреқожа, Наурыз Базаров, Хабар 24. Елбасы мақаласы, ондағы мақсат міндеттер бүгінгі сұхбат бағдарламасында да әңгімеге арқау болады. Әзірге жаһаннан келген жаңалықтарға кезек берейік. Алдағы екі жылда жаһандық экономиканың даму қарқыны бәсеңдеп дағдарысқа ұшырайды. Бұл экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының мәліметі. Қарашаның 21 күні жарияланған баяндамада әлемдік экономикалық өсім 2019 жылы 3.7, ал 20 жылы 3.5%-ке дейін төмендейді делінген. Әлем экономикасын жалпы алға бастырмай тұрған не? Әріптесім Бақыт Топтаева жауап беруге дайын. Бақыт, сонымен әлем экономикасының дамуы не үшін бәсеңдеді? Бауыржан, бұның екі себебі бар. Бірі ақш пен Қытай арасындағы сауда текетіресі болса, екіншісі Ұлыбританияның еуроодақтан шығуы. Толығырақ бірер сәтте айтатын боламыз. ...2021 жылы ғаламдық жалпы ішкі өнім 0.18%-ке төмендейді. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының мәліметі бойынша бұған аспан асты елі мен ақш арасындағы сауда соғысы және еуроодақтағы Брексит бойынша қалыптасқан жағдай себеп. Экономика сарапшылары ақштың биылғы және келесі жылға даму көрсеткіші өзгерісіз қалады деп болжайды. Алайда 2020 жылы болжанған 3%-тің орнына Американың даму қарқыны 2%-ке төмендейді. Аспан асты ел болса, соңғы 30 жылдағы ең төменгі даму шегіне қалады. Яғни 6.6%-тен 6%-ке дейін бәсеңдейді. Еуроаймақтың экономикалық даму көрсеткіші болжанған 2%-тік орнына 1.6%-тік өсімге ие болмақ. Жаңа тарифтерді орнату мен сауда қатынасын шектейтін әрекеттер ғаламдық нарықты құлдыратады. Сондай-ақ жаһандық инвестицияларға кері әсерін тигізіп, жұмыс орындарының қысқаруына әрі өмір сүру деңгейінің төмендеуіне әкеліп соғады. Біздің көріп отырғанымыз даму көрсеткішінің бәсеңдеп бара жатқаны. Әлем экономикасына бір қатар қатер төніп тұр. Оның ауыр салдарын айналып өту жаһан елдері үшін күрделі міндет. Яғни дүние жүзі елдері бір-бірімен тығыз қарым-қатынас орнатып, тиімді сауда келіссөздерін жүргізуі тиіс. Ұйым сарапшыларының алаңдауына негіз бар. Экономиканың шатқаяқтауы дамушы елдерге кесірін тигізуі мүмкін. Әсіресе экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымына кірмейтін Бразилия, Ресей, Түркия және оңтүстік Африкаға оңай соқпайды, дейді олар. Бұл пікірді Ресей сарапшылары да қостап отыр. Ақш пен Қытайдың арадағы текетіресі қазір болмаса да, келесі жылы жаһан экономикасына міндетті түрде ықпалын тигізбек. Себебі екі алпауыттың сауда соғысы қазірдің өзінде ғаламдық сауда айналымын 5%-ға төмендетті. Егер қазір бір абалын табылмаса, жағдай одан әрі ушығады.
АКШ пен Кытай арасындағы сауда соғысы америкалық компанияларға ауыр тиіп отыр. Олардың іскерлік белсенділігі төмендеп барады. Екі жақтың салықты өсіруі аспан асты елінің де экономикалық өміріне кері әсерін тигізді. Вашингтон мен Бейжин арасындағы сауда текетіресі жаһандық сауда қатынасына да ықпал етуі мүмкін. Онсыз да Трамптың саясаты әлемдік саудаға теріс ықпалын тигізіп жатыр. Қытайдың сауда және өндірісін өзгерту процесі бірнеше жылға созылуы мүмкін. Бұл ретте жаңа сауда нарығын тауып қана қоймай, жаңа техникалық стандарттарға сәйкес сауда қатынасын орнату маңызды. 2019 жылдың соңына қарай дүниежүзілік сауда нарығы төмендегенімен 2021 жылдың басына қарай қайта өрлеуі әбден мүмкін. Ұлыбритания Еуроодақпен арада тиімді шарттар жасасқан жағдайда аймақ экономикасы құлдырау қатерінен аман қалмақ. Алайда британдықтардың бұл мәселеде өзара келіспеушілігі еуроаймақты алаңдатып отыр. Бұдан бөлек одақтың италиялық бюджет жоспарына қатысты мәселесі де тұтас Еуропаға әсерін тигізбей қоймады. Себебі Брюссель Италия үкіметі ұсынған бюджеттік жоспарды жаратпай кері қайтарған болатын. Еуропадағы саяси ахуал қаржы нарығын әбігерге салды, дейді капитал нарығын зерттеу банкінің өкілі. Саяси тұрақсыздықтың салдарынан қазір қаржы және қор нарығында қандай да бір болжам жасау қиын. Саяси жағдайларға байланысты көптеген сауалдар туындайды. Брексит дауы қашан және қалай шешілмек? Оны ешкім біліп болмайды. Италиялық бюджет мәселесінің де қалай өрбейтінін болжау қиын. Оның үстіне сауда соғысы жағдайды шиеленістірді. Қор нарығында ешкім не төмен, не жоғары қозғала алмай отыр. Жаһанның қазіргі саяси және экономикалық ахуалы осылайша әрі-сәрі күйде тұр. Дей тұрғанмен үмітсіз сайтан ғана. Себебі АКШ пен Қытай алдағы уақытта Аргентинада өтетін кездесуде сауда қатынасына қатысты қандай да бір мәмілеге келу мүмкін. Сондай-ақ қарашаның 25-сінде Брюссельде Брексит мәселесі де оң шешімін табады деген үміт бар. Бауыржан, менде бар осы. Сөз кезегіңізде. Рахмет, Бақыт. Біз жалғастырайық. Алдағы 8 жылда Шымкент донор қалаға айналуы мүмкін. Парламент мәжілісінің жалпы отырысында ұлттық экономика бірінші вице-министрі Руслан Дәленов осылай деді. Бүгінде Түркістан және Шымкент қалалары республикалық бюджеттен субвенция алып отыр. Болжам бойынша алдағы 8-15 жылда Шымкент қаласы дотациялық өңірден донор шаһар деңгейіне дейін өседі. Министрдің бірінші орынбасары Шымкентте 2020 жылдан бастап жер салығы өсетіндігін мәлім етті. Қазір 2024 жылға дейін Түркістан облысында дамытуға арналған кешенді жоспар әзірленіп жатқан көрінеді. 115 шарадан тұратын ауқымды жоспарды орындауға 870 миллиард теңге бөлінбек. Заңда кейбір сұрақтарға нақты жауап байқалмайды. Сол себепте мына Шымкент және Түркістан қалаларының дамытудың бас және егжей-тегжейлі жоспарларының қайта қаралама сол жоспарлар және жаңа мәртебесіне байланысты олардың шекаралары өзгере ме? Әрине өзгерістер бар. Шымкент және Түркістан қалаларының мәртебелері көтерілді. Енді Түркістан қаласы бойынша жаңа бас жоспар әзірленуде. Шымкент қаласы бойынша қолданыстағы бас жоспарды түзету жоспарланып жатыр. Тағы да егжей тегжейлі жоспарлау жобалары да қажеттілігіне қарай түзетілетін болады. Облыс қала шекараларына келетін болсақ, Түркістан облысы мен Шымкент қаласының шекаралары белгіленген, осы үкімет қаулысымен бекітілген. Сонымен бірге Түркістан қаласынан 12 ауылдық округ Кентау қаласына берілді. Жалпы құны 963 миллион теңге қаржылық заңбұзушылықтар анықталды. Есеп комитеті 2014-2018 жылдарға арналған стратегиялық жоспардың іске асу барысына мемлекеттік аудит жүргізіп, осындай олқылықтарды әшкереледі. Бүгінде бұл қомақты қаражаттың 333 миллион теңгесі өтелген. Тағы 200 миллиард теңгеден астам қазына қаражаты тиімсіз жұмсалғаны белгілі болды. Ең сорақысы квазимемлекеттік сектордың субъектілеріне берілген республикалық бюджет қаражатын кері қайтару мәселесі әлі күнге дейін шешімін таппаған.
по одному проекту порядка 18 миллиардов. Аудит кезінде шамамен құны 18 миллиард тенге болатын бюджет қаражаты квази-мемлекеттік сектор субъектісінің шотында қалып қойған анықталды. Бұл қаржа Атырау облысындағы арнай экономикалық аймақтағы мұнай химиясымен байланысты жобаны іске асыру үшін бөлінген. Бірақ жоба жүзеге аспай бөлінген қаражат 2015 жылдан бері пайдаланылмаған. Ал қазір тиісті жобаны қолға алудың қажеттілігі жоқ. Енді жұмсалмаған қаржыны бюджетке кері қайтарайық десек, ондай тетіктер заң жүзінде қарастырылмаған. Ол үшін заңнамаға өзгерістер енгізу керек. Еліміздің шығысындағы пара теннисшілер шәкіртақыдан қағылып жүр. Олар талай жарыста топ жарса да жергілікті биліктен ешқандай қолдау көрмегендерін айтады. Мәселенің мән-жайымен осы өңірдегі тілшіміз Олжас Керейхан танысты. Анна Мазаева мен Алена Кутявина қол арбада отырса да ұстол теннисінен облыс намысын қорғап жүр. Созылмалы ауруға шалдықса да өмірге өте ұштар. Түрлі жарыстарға қатысып медальдар алады. Өткен жылы пара спортшылар арасында болған ел біріншілігінде олар облыс құрамасына 2 алтын 3 күміс әкелген. Биыл да сол биіктен көрінді. Әрине оларға көңілім толады. Биыл еліміздің бас кубогы сарапқа түскен жарыста Ардақ Нұрмағанбетов бірінші орын алды. Ал Алена өз санатында үшінші орын еленді. Абсолюттік деңгейде екінші орын. Өз санаты бойынша Анна Мазаеваға бәсекелес болатын спортшы әзірге жоқ. Ауыр сынық жарақатынан соң спорт сергеткендер кемдекен, бірақ Аня бұл қағиданы бұзды. Стол теннисімен шұғылдану үшін тәуекелге бара білді. Қайрат пен жігердің арқасында нәтижеге жетті. Біз физикалық жағдайымызға сәйкес спорттық санаттарға бөлінеміз. Біріншіден 5-ке дейін. Әрине қыздар арасында бірінші санаттылар жоқ. Тіпті теннис ойнай алатын қыздар жоқ деп айтуға болады. Сондықтан қыздарды тенниспен шұғылдануға шақырам. Әйтпесе менімен бәсекелес болатын адам жоқ. Үнемі табысқа жету үшін үздіксіз дайындалады. Ал бел омыртқасын ипотерапиямен шынықтырады. Биыл спорт шебері деген атақ қорғады. Енді мемлекеттен қолдау күтеді. Жергілікті атқарушы билік өкілдері көмектесуге әде берген. Бірақ ұзаққа созылып кетті. Күтіңдер деді. Қанша күтуге болады? Біз спортпен қазір шұғылданып жүрміз. Кейін емес. Нәтижені де дер кезінде көрсетіп жүрміз. Яғни қазір нәтижеге жетіп жүргендер еңбегінің уақытында бағаланғанын қалайды. Кембағал спортшылар мәселесімен шұғылданатын клуб мамандары жағдайды өте жақсы біледі. Алайда заң бәріне ортақ. Нам на сегодняшний день выплачивают стипендию на. Бүгінге дейін бізде 5 адамға шәкіртақы төленіп келеді. Ал стол теннисіне қатысып жүрген балалар биыл ғана спорт шебері деген атақ алды. Сондықтан келер жылдан бастап қана олар шәкіртақы алатындар тізіміне кіреді. Дегенмен шәкіртақы төлеу мәселесіне қатысты шешімді жұмыс комиссиясы шығарады. Сол үшін теннисші қыз-жігіттер шәкіртақыға лайық екендерін дәлелдей түспек. Сондықтан халықаралық жарыстарға дайындалып жатыр. Өскеменнен Олжас Керейхан, Аслан Төлеп, Роман Радионов, Хабар 24. Жамбыл облысының Талас ауданында жас кәсіпкер әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға тегін нан таратады. Ол жас проджект жобасымен наубайхана ашып өсін бастаған. Шағын елді мекенде тұратын Қайсар қыз мүмкіндігі шектеулі бола тұра табысының бір бөлігін көмекке мұқтаж ауылдастармен бөлісуді ұйғарған. Айналасындағыларға жәрдемдесіп қол үшін беру Қарлығаш Жаңабаеваның өмірлік ұстанымы. Ұядан ұшқанда ілгені осы ауылдық кәсіпкердің. Ол былтыр жас проджект жобасына идеясын ұсынып, жоспары қолдау тапқан. Қайтарымсыз қаражат алып, пеш қалып сияқты наубайханаға қажетті құрал саймандарын түгендеп алды. Қазір бүтін бір ауылды нанмен қамтып қана қоймай, 50 отбасына тұрақты түрде нан таратады. Мыңға дейін жеткізсек те отырақ, 900-ге дейін қайыр таратылып жатыр. Бос уақытта өкметтің бөлгеніне қуанам ақшан. Енді екінші жартысын күтіп отырмын енді. Келешекте тәтті тоқаштар, тандыр нан пісіріп сием деген нелерім бар, армандарым, ниетім бар. Кәсіпкерге алғысын жаудырып отырғандардың бірі Ирина Шатырова. 8 баланың анасы таңның атысынан кештің батысына дейін балабақшада. Оның қамыр ашытып нан жабуға мүмкіндігі жоқ. Сондықтан жұмыстан келісімен ауылдағы наубайханаға асығады. Көпбалалы ана сияқты ондаған қызыла өттік тұрғындарға Қарлығаштың бастамасы үлкен жәрдем. Қарлығаш қызымыздың нан сатуын ашқанына тек бәріміз бүткіл ауыл қуанамыз. Бір шеті бала шағамыз кешке дейін мектепте болады. Одан кейін өзім балабақшада жұмыс істеймін. Уақытым жоқ. Ары бер нан пісіріп неғанға. Дайын нан, дайын өнім,
қарлығаш қызымызға рахмет. Осындай кәсіпкерлікті ашып, бізге тегін нан таратып отыр. Өркені өссін қызымыздың. Жас кәсіпкер өзімен бірге ауылдың үш жұмыссыз азаматын еңбекке тартты. Олар өнімді жан жаққа таратады. Оның ішінде шағын наубайханаға келе алмайтын зейнеткерлер мен көп балалы аналар да бар. Айта кету керек, жас проект жобасымен жалпы аймақта 209 жоба нақты жұмыс істеп жатыр. Мұнда 700-ден астам жас жұмыспен қамтылған. Оның 30-дан астамы мүмкіндігі шектеулі жандар. Бүгінгі таңда жүзеге асырылып жатқан жобалардың басым бөлігі осындай ауылды жерлерде. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, Хабар 24. Ауыл шаруашылығы саласында инновациялық технологияны енгізудің тиімділігі мол. Шаруалар жердің дәл-ме-дәл координатын алады. Трактор, комбайндарды спутник арқылы басқарып, әрбір метр телімді игеруге болады. Бұл жұмыстың да жеңілдеуіне өз әсерін тигізеді. Биыл еліміз бойынша бір шаруашылық көктем мен күзде осы инновациялық тәсілді тәжірибе жүзінде қолданды. Нәтижесінде өнім көлемі 20% артқан. Енді шығыстағы агрокешендер енгізуге дайындалып жатыр. Ал ақш пен Еуропа жерді жаңа технологияның көмегімен игеруді бұрыннан бастаған. Бұл жүйе нақты іске асса, бір механизатор бірнеше техниканы басқарады. Осылайша өз кезегінде ауылдардағы техникалық кадр мәселесі де шешіледі. Я недавно посетил выставку в США. Там показали. Мен жақында ғана ақыштағы көрмеге қатыстым. Бір бульдозер жүргізушісі 8 көлікті басқарады. Бірінің ізінен бірі жүреді. Бұл пилотсыз басқарудың алғашқы қадамы. Бізде осы алдағы жаздай екі комбайнды бір механизаторға басқартып көрмекпіз. Әрине бұл қанат қақты жоба болады. Әрі қарай сұхбат бағдарламасы дәл қазір сөз кезегін әріптесім Жамбыл Зейнуллаға берем. Рахмет, Бауыржан, кеш жарық олай басы студия қонағымен таныстырып өтейін. Қазақстан Республикасы Ұлттық музей директорының міндетін атқарушы Леонид Кочетов студиямызға келіп отыр. Сәлден соң жалғастырамыз. Леонид, студиямызға қош келдіңіз деп хабарымызды бастаймыз. Енді елбасының ұлы даланың жеті қыры атты мақаласында көптеген келелі ойлар айтылды ғой. Соның ішінде енді тоқталып өткім келетіні. Тарихымызға оң көзқарас керек деді. Біз өз тарихымызды бағалай алмай жүрміз бе, әлде жалпы әлем тарихындағы орнымызды анықтап алу керек пе? Біріншіден елбасымыздың бұл аталған мақаласы мәдени мұра, рухани жаңғыру бағдарламаларын гармониялық жалғасы болып табылады. Екіншіден ойлайтыным, бағалай алмай жатырмыз деген сөз орынсыз шығар. Өйткені тарихымыз мол, бай, тамыры терең кеткен, баға жетпес тарих. Үшіншіден, әлем тарихында еліміздің орны бүгін ерекше. Қазақстан әлемдік қоғамдастықтан өз орнының ойып тұрып алған мемлекет қазіргі таңда. Сондықтан ойлайтыным, бізде бүкіл түгел, бүкіл нәрсе жақсы. Қазіргі ең басты мақсатымыз бар күшімізді салып, бірігіп, осы тарихымызды бүкіл елге, бүкіл әлемге таныту деп ойлаймын өзім. Енді кеңестік саясаттың ықпалымен осы тарихымыз бұрмаланды деп біраз жерде айтылды ғой. Соған қатысты тәуелсіздік жылдары осы олқылықтың орны толды ма, қалай ойлайсыз? Енді жоғарыда атап өткендей сияқты, мына жаңағы егемендігіміздің 27 жылының ішінде көптеген қыруар шаралар атқарылды. Мысал ретінде осыдан 5 жыл бұрын біздің музейіміздің тұсауын кесуге елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өзі қатысып, бұл музей осы тарихты еңсеруге арналған батыл қадамдардың бірі деп ойлаймын. Жаңағындай мысалдар көп деп ойлаймын мен. Жаңағы өзіміздің опера театрымыз, жаңа Астана балет театрларымыз, сондықтан ол жағынан көптеген жұмыстар жасалып жатыр деп ойлап отырмын. Түсінікті. Енді осы қазіргі кезде, қазіргі тарихқа қатысты келетін болсақ, әрі зерттеулердің орнына мына Шыңғыс хан қазақ болды ма дейді, Қайыр хан қазақ па деген сияқты, бізге енді әсіресе қатысы жоқ, иә, осындай ұсақ түйек әңгімелер көбейіп кетті. Сіздің ойыңыз, жалпы біз осы саяси дамуға аса маңызды әсер етпейтін тақырыптарға ұсақталып кеткен сияқтымыз ба, қалай ойлайсыз жалпы? Бұл орайда мен пікірім біреу, басты мақсаттан айнымай, тек алға ұмтылу керек.
жанагындай сиз айткандай майда шүйдө маселелер албетте текке күч расуа кылат да. Бул бирөөлөрдүн эрмеги болуп жатса да, оган кимдин талашы жок. Сондуктан оган аса катты мен бермей, накты бүгүнгө алдыбызга келип аткан эл басымыздын макаласындагы айтылган белгиленген нерселер боюнча накты жумуштарды аткаруу керек деп ойлойм. Энди макалага катышты келетин болсок дагы да, энди музей сиздерге кем дегенде 1-2 жылдык мисалы жумуш багыт-багдар айкындалып берилди осы макаланын аясында, жалпы кандай чаралар аткарасыздар, кандай жумуштар колго алынат деген сыяктуу. Энди музейдин эң башты максаты жанагы биздин улуттук дайстурубузду, өнөрүбүздү сактап калуу жана аны элге, жахандык алемге насихаттоо. Былтыр руханий жаңыруу бағдарламасының аясында ске алтын адамдын музей алемлерине алем музейлерине ишерүү атты үлкөн жоба ске кошулду. Сол жоба аясында мисалда былтыргы ноябрь айынан баштап осы казыргы кезге чейин алтын адам 7 элди аралап чыкты. Айта кететин болсак, ол Белоруссия, Минск каласы, Москвада көрсөтүлдү, Бакуда көрсөтүлдү, Польшанын Гданьск каласында көрсөтүлдү, Кытайдын Сиань каласында көрсөтүлдү. Осы айдын 27 жылдысында амандык болсо Оңтүстүк Корея Сеул каласында көрсөтүлөт. Ол бир. Экинчиден жанагы Сакралды Казакстан деген бағдарламамыз боюнча көптөгөн жумуштар аткарылууда. Энди Сандык Казакстан бағдарламасы менен кишкене айкасып түшүп атыр бул жобабыз. Биз Улттук музейдин тарапынан жанагы сакралдык жерлерди сандык жүйөгө ауыстырып атырбыз. Мисалы 3D тур дейбиз го. Сол сыяктуу жана былтыргы жасалган Кожо Ахмет Яссауи кесенеси менен Карахан Баба кесенеси жасалды. Быйыл да тагы да 11 кесене жанагы сандык жүйөгө ауыстырылып, амандык болсо осы жылдын аягына дейин жұртшылыққа ұсынылатын болады соның барлығы. Түсінікті. Енді әлі де қамтылмай қалған мәселе көп, бірақ өкініш көрем, уақытымыз аяқталған екен. Осы мақалаға енді ат салысатын үлкен мекемелердің бірі сіздер ғой, сондықтан істеріңізге сәттілік тілейік. Әлі де осы студияда көрісуге жазсын деп сізбен қоштасуға тура келеді. Рахмет келгеніңізге. Сау болыңыздар. Құрметті көрермен, естеріңізге саламыз, Қазақстан Республикасы Ұлттық музей директорының міндетін атқарушы Леонид Кочетов студиямызға келіп, тұшымды оймен бөлісті. Әзірге айтарымыз осы, Бауыржан, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Жамбыл. Ақтауда алғаш рет Мұрат Өскінбай ұлатындағы халықаралық өнер байқауы өтіп жатыр. Оған өз елімізден бөлек Әзербайжан, Қырғызстан және Өзбекстаннан да өнерпаздар келген. Қатысушылар қазақ сазгерлерінің туындыларын домбыра, дутар, қобызды ойнап, көрермен қошеметіне бөленуде. Тілшіміз Талғат Исламұлы сөз алады. Мұрат Өскінбайұлы атындағы өнер байқауы елбасы мақаласында айтылған ұлы дала фольклоры мен әуендерін қайта жаңғыртып әлемге дәріптеп жатыр. Бауырлас үш елден келген өнерпаздардың қазақ сазгерлері туындыларын орындауда шеберлік танытуы осыған дәлел. Мұрат Өскінбайұлы Маңғыстауда дүниеге келген дәулескер күйші сазгерлердің бірі. Оның мақамы терең, мәнері бөлек, күйлерін орындау асқан шеберлікті қажет етеді. Сондықтан ұйымдастырушылар оның күйлерінің ноталарын былтыр көрші мемлекеттерге жолдаған. Нәтижесінде қазақ күйлері Өзбектің дутары мен қырғыздың қомызы мен байқау сахнасында еш қиындықсыз орындалды. Мұрат Өскінбайұлы Қазақстан. Мұрат Өскінбайұлы жазған күйлер мені бірден баурап алды. Оларды дутармен тарту да оңай. Сазгердің өзге де туындылармен танысып, ұлттық аспапта орындап келемін. Байқау талабы бойынша оның бір шығармасын содан соң өзім таңдаған өзбек күйін орындадым. Байқау домбыра, қобыз, хиджақ, прима және шертер аталымдарынан тұрады. Қатысушылар осы рет бойынша топқа бөлініп, жаңа достық үйінде, Маңғыстау өнер колледжі мен өңірлік филармония залында өнер көрсетуде. Сайысты Әзербайжан мен Өзбекстан және қазақстандық мәдениет қайраткерлерінен құралған қазылар алқасы бағалайды. Бірінші сайыстан бастап қатысып келе жатырмын. Енді міне Мұрат атамыздың өнері, жеті қайқының соңғы тұяғы, соңғы күйенерінің жартасқа ұрған қайтадан шарпып халқына, ұрпағына соққан өнері халықаралық деңгейге жетіп отыр. Осы жерде кішкентай өзбектің қызы жүр, дутарменен, қазір домбырашылармен сайысқа түсетін Мұрат атамыздың күйлерін ойнап жатыр. Бұл күй
болашақ ұрпаққа жалғасты мәңгілікке және әлемдік деңгейге шықты деген сөз. Ақтауда алғаш өтіп жатқан бірінші халықаралық халық аспаптарында орындаушылар сайысы бүгін кешке қорытындыланады. Астана уақытымен сағат 20:00-де байқау салтанатты түрде жабылып, жеңімпаздарға сый құрмет көрсетіледі. Бұдан соң Мұрат Өскінбайұлы атындағы облыстық филармонияда гала концерт өтеді. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, хабар 24. Голливуд фильмдерінің қазақ тілінде дыбысталуына америкалық компаниялар да мүдделі. Қазақ тілі ол Диснейдің 39-шы ресми тіліне айналғанда белгілі. Осы аптада Ральф ғаламторға қарсы мультфильмі прокатқа шығады. Ал 8-ші желтоқсанда мемлекеттік тілде тағы бір балалар картинасы көпшілікке жол тартады. Кино әлеміндегі осы және өзге де қызықты ақпараттар бүгін 21:30-да кинобизнес бағдарламасында айтылады. Бүгін 21:30-да кинобизнес бағдарламасынан көретіндеріңіз. Шәкен Айманов атындағы кинофестивальдің салтанатты ашылу рәсімі қалай өтті? Ральф ғаламторға қарсы мультфильмін қазақ тілінде сөйлету процесі қалай жүзеге асырылды? Кинобизнес бағдарламасының бүгінгі қонағы «Гудбай мой бай» комедиясының продюсері және авторы Сәбит Рахымбаев. Биыл елімізде 5-ші мәрте өткен «Мен чемпион» балалар спорттық ойындары қаңтар айында хабар арнасынан көрсетіледі. Сайыс бұл жолы алғаш рет халықаралық деңгейде ұйымдастырылды, яғни қазақстандықтар ғана емес, Ресей және Өзбекстанның өрендері де бақ сынап спорттық қарым қабілеттерін көрсетті. Халықаралық балалар ойындарының жалауы Бурабай курорттық аймағында желбіреді. Сол арқылы еліміздің туристік әлеуеті де таныстырылды. Еске сала кетейік, ойынға қатысушылар мектепшілік, қалалық және облыстық деңгейде өткен жарыстар кезінде іріктелді, ал ақтық сын телешоу үлгісінде ұйымдастырылып 32 бағдарлама түсірілді. Мы поддерживаем проект с 2015 года. Біз бұл жобаны 2015 жылдан бері қолдап келеміз. Осы уақыт аралығында қазақ және орыс тілдерінде 200-дей шығарылым эфирге шықты. Негізгі мақсатымыз жас өскіндерді салауатты өмір салтына баулып, спортпен шұғылдануға үндеу. Жобаның халықаралық деңгейге шыққанына қуаныштымыз. Биылғы «Мен чемпион» ойындары қаңтар айында көрсетіледі. Санаулы минуттардан соң орыс тіліндегі жаңалықтарды әріптесім Сергей Гергель жеткізеді, ал біздің әзірге айтарымыз осы.